Жаңа жыл, жаңа өмір. Бірлігі ынтымағы берік болса, елді өсет. Наурыз мейрамының да түпкі мақсат мүддесі осыған саяды. Былтыр Қазақстан халқының саны 20 миллионға жеткен еді. Қазір қанша және елде қанша этнос пен қандай этнос өмір сүріп жатыр? Соны білмеке студиямызға демограф, ұлттық эксперт Аяулым Сағымбаеваны студияға шақырдық. Аяулым ханым, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Мерекеңізбен. Наурыз құтты болсын. Иә, ұлы соң болсын. Қош келдіңіз, Аяулым ханым. Енді сонымен халық саны өсті ме? Өссе қаншаға өсті? Қуантарлық жаңалықтар бар деп жатыр. Шын мәнінде былтыр біз қараша айында Қазақстанның халқы 20 миллионға жетті деп дабыл қаққан болатынбыз. Қазіргі таңда ұлттық статистика бюросы ағымдағы жылдың 1 ақпанына 20 миллион 53 мың адамға жеттік деп пайымдады. Былтырғы жылдың 1 ақпанымен салыстыратын болсақ, шамамен 1-3% өсіп отырмыз. Бұл жалпы алған кезде соңғы 5-6 жылда көрсеткіштерге сай келіп отыр. Ал жыл басымен шағатын болсақ, онда біз 0,1%-ға өсіп отырмыз. Яғни жыл басында халқын саны 20 миллион 303 мың болған болатын. Өңірлер бөлінісіне келетін болсақ, ең жоғарғы өсім бізде Астана қаласында болып отыр. Өткен жылдың 1 ақпанымен салыстырған кезде 5,7%-ға өсіп отыр. Бұның ішіндегі көші-қон есебінен 73%-ға шамасынан болып отыр. Яғни дегенмен де өсімнен бөлек бізде депопуляция, яғни халықтың азаю процесі де өңірлерде болып жатыр. Бұл бұрыннан бері депопуляцияға ұшырап келе жатқан Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан өңірлері болып отыр. Негізінен солтүстік өңірлер, бұған бірден бір себеп ол жақтардан кетіп атқан адамдардың санының көп болуынан, және де солтүстік Қазақстан облысында табиғи кему процесі соңғы 2 жылда болып отыр. Жаңа айтып өттіңіз, бізде өсім бар деп, бұл ішкі туу көрсеткішіне байланысты ма, әлде сырттан қандастарымыздыңға байланысты өсіп болды? Енді бұғанға дейін қандастар жоғары үлесте болған келушілердің арасында 2023 жылдың 12 айы бойынша бізде алғашқы рет көп жылдан бері көші-қон сальдосы 10 негізге ие болды. Бірақ дегенмен де Қазақстандағы халық санының өсуінің бірден бір себебі бұл жоғары туу көрсеткіші болып отыр. 12 айдың мәліметі бойынша Қазақстанда 397 мыңнан аса бала дүниеге келді. Сәби, бұл көрсеткіш шамамен алған кезде 2018 жылдың деңгеймен тұспа-тұс келіп отыр. Сәйкесінше, былтырғы жылы біздегі туу деңгейі оның алдыңғы жылдармен салыстырған кезде кеміп отыр. Енді туу көрсеткіші дегенмен де жақсы болды осы уақытқа дейін, иә? Иә. Ал өмір сүру ұзақтығы елімізде? Өмір сүру ұзақтығы 2023 жыл бойынша мәліметтер әлі дайын емес, ол мәліметтер сәуір айының аяғына қарай дайын болады. Бірақ енді туу көрсеткішінің жоғарылауына байланысты, және де өлім-жітім деңгейінің шамалы төмендеуіне байланысты бізде туғанда күтілетін өмір ұзақтығы шамамен биылда өсу керек. Бірақ дегенмен де ер адамдар мен әйелдер арасындағы 8 жас айырмашылық сақталып отыр. Бұны сұрап отырғаным, бізде жиі ақпарат шығады. Еуропа халықтары қартайып бара жатыр деп. Біздегі жағдай қалай? Иә, Қазақстанда да population aging, немесе халықтың қартаю процесі жүріп жатыр. Яғни қартаю процесі дегеніміз, бұл Біріккен Ұлттар ұйымының мәлімдемесі бойынша, және ВОЗ дейміз, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдемесі бойынша 7%-дан асатын болса, 65 жастан асқан адамдар бұл қартаю процесі басталды деген сөзді білдіреді. Біз енді алғашқы 7%-дан межені 2015 жылы өткен болатынбыз, бірақ дегенмен де содан кейінгі жылдардағы туу деңгейінің жоғары болуына байланысты біраз төмендеген болатын бұл көрсеткіш. Енді әлі биылғы жыл басындағы жас жыныстық құрылымы бойынша халықтың саны әлі белгіленген жоқ, бірақ былтырғы, яғни 2023 жылдың 1 қаңтарындағы мәлімет бойынша
Қазақстандың халқының 8,5% егде жастағы адамдар. Бұл әрине де өңірлік ерекшеліктер болады. Тағда біздің солтүстік өңірлерде бұл көрсеткіштер 11-12% да жетіп отыр. Ал оңтүстік өңірлерде небәрі 3-4% ғана алып отыр. Бірақ Қазақстанның ерекшелігі сол, батыс елдерінде қартаю процесі шамамен 100 жыл шамасында келетін болса, біз небәрі 20-30 жыл ішінде келіп отырмыз. Және де Қазақстандағы қартаю процесінің басқа өңірлерде, басқа елдерден ерекшелігі бізде интенсивтілік жоғары болып отыр. Бұдан бірден бір себеп тарихи демография, яғни кеңес одағы кезіндегі дүниеге келген, әр жыл сайын дүниеге келген балалардың ерекшелігіне байланысты. Бүгінгі таңдағы егде жастардың көп бөлігі бұл шамамен алғанда 1950-1960 жылдары дүниеге келген адамдардың есебінен болып отыр. Енді кейіннен 80 жылдары бэйби бумның болуын салдарынан 70 жылғы дүниеге келген азаматтардың да саны көп болғандықтан алдыңғы лекте егерде туу деңгейі қазіргідей төмендей беретін болса, қартаю деңгейі күрт өсіп кетуі мүмкін. Есіңізде ме, Марал, біздің әріптесіміз осы Шартара байдарында экономикасы дамыған дамушы мемлекеттерде, яғни балалардың өсімі төмен деп айтып еді, яғни демография жағынан және қартаю процесі көп деп айтқан еді, демек? Бір жағынан қуантарлық жағдай, неге біз ойлаймыз, экономикасы дамушы мемлекет біз ғой қазір. Демек, экономикамыз даму жатыр дегеннің де бір айқын дәлелі шығар. Бұл тікелей экономикаға да байланысы болғанымен демографиялық өткелім деген заңдылық бар. Бұл үлкен демографияның бір теорияларының бірі, яғни бұл халықтың ұдайы өсуінің өзгеруіне, яғни туу мен өлім жітімнің өзгеруіне байланысты осындай бір үлкен теория бар. Яғни бұл 3-4 фазадан тұрады. Алғашқы демографиялық өткелім, алғашқы фазасында туу деңгейі де өлім деңгейі де жоғары, біртіндеп екі процесті төмендей бастайды, және соңғы фазасында туу деңгейі де өлім деңгейі де төмен болып отыр. Қазақстан қазіргі таңда бірінші демографиялық өткелімнің үшінші фазасында тұр, яғни өлім жітім деңгейі әлі де жоғары, бірақ дегенмен де туу деңгейі біртіндеп қана төмендеп келе жатыр. Сонымен қатар екінші демографиялық өткелім деген де теория бұл бар, бірақ кей ғалымдар батыстың бұны бірінші демографиялық өткелімнің басқаша бейнесі деп айтады, бірақ бұл көбінде әлеуметтік өзгерістерге байланысты болып жатқан заңнама болып отыр. Яғни бұл кезеңде урбанизация деңгейі жоғары болады, қоғамда ажырасу деңгейі жоғары болады, және де әйелдердің құқы, әйелдердің еңбекке араласу мәселесі де аса маңызды приоритеттердің бірі болып отырады. Осы элементтеріне қарай отырып, біз Қазақстанда екінші демографиялық өткелімінде элементтері бар деп отырмыз. Бірақ тағы да бұл бізде өңірлік ерекшеліктері бар десек те болады. Және де біздегі урбанизация мәселесі бұл негізінен Қазақстандағы Астана, Алматы және Шымкент қалаларында халықтың ұдайы өсуімен белгілі болып отыр. Өйткені басқа өңірлерде халықтың қалалық аумаққа көшуі бәсеңси бастады. Өйткені халық бірден ауылдық аймақтан Астанаға көшуді ұйғарып отыр. 90 жылдарды алып қарайтын болсақ, 90 жылдарда бірінші ауылдан жақын маңды үлкен ауылға, одан кейін облыс орталығында кейіннен барып қана мегаполистерге көшетін болса, қазіргі таңда моноқалалардан да ауылдардан да тікелей Астанаға көшу үрдістері байқалып отыр. Астана, Алматы, Шымкент, мегаполистерге. Енді былай алып қарасақ, Европа алыс қой. Бізбен көршілес, осы бірге тәуелсіздік алған мемлекеттердегі жағдай қалай? Мысалы, Қырғызстан, Өзбекстандағы жағдайға келетін болсақ, енді бұл елдерде де біздегі сияқты 20-21 жылдары бэйби бум болды. Орталық Азия мемлекеттерінің арасында ерекше демографиялық дүмпу болып отырған бұл Өзбекстан болып отыр. Ресей мемлекетіне келетін болсақ, бұнда көбінде депопуляция процесі жүріп жатыр, яғни ол жақта демографиялық бірінші де екінші өткелімді өтіп, ол жерде туу деңгейі өте төмен деңгейде, және де жаңағы қартаю процесі жылдан жылға өсіп бара жатыр.
ең қызығы материнский капитал деп айтады, тағы да басқа да экономикалық инструменттер арқылы туу деңгейін көтеруге қаншама ниет білдірсе де, көрші елімізде әлі де туу деңгейі өзгермей отыр. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз халықтың индивидуалистік көзқарастары, тіпті кей кездерде айтамыз эгоистік те көзқарастары жоғарылаған сайын, яғни өз өмірін бірінші ретке қоя бастаған кезде осындай туу деңгейін төмендеу байқалады. Және де халықтың арасында баланы дүниеге әкелгеннен гөрі үй жануарларын қолға ұстағанды жақсы көретін болады. Енді сөз соңында қысқа нұсқа айтып кетсеңіз, Қазақстанда қазір қанша этнос өкілдері тұрып жатыр және олар кімдер? Соңғы санақ бойынша 21-ші жылғы Қазақстанда 121 этнос өкілдері тұрады. Ең ішінде көптері бұл қазақтар 72%-дан асатын, кейіннен өзбектер, орыстар, ұйғырлар, дүнгендер, украиндар және немістер, татарлар болып отыр. Айлым ханым, студиямызға келіп сұрақтарыңызға жауап бергеніңізге рахмет. Мереке құтты болсын. Бізде қонақта болған демограф, ұлттық эксперт Аяулым Сағымбаева.